Сәлеметсіздер ме, құрметті пайдаланушылар. Бүгін біз күнделік тапсырма қызметін пайдалану жолын көрсетеміз. Ол үшін күнделік жүйесіне кіріп, әрі қарай күнтізбелік жоспарлауды ашу қажет. Күнтізбелік жоспарлауды ашқаннан кейін онлайн тапсырманы таңдау батырмасына басамыз. Ашылған терезенің ішінде күнделік тапсырма деген сервис бар. Тапсырманы таңдау деген батырмаға басамыз. Әрі қарай бейне сабақтары бар жүйе ашылады. Осы жүйенің ішінде екінші сынып шеңберінде сынып автоматты түрде таңдалады. Әрі қарай бейне сабақты таңдап тапсырма құру батырмасына басу қажет. Тапсырма сәтті құрылды, оны тексеру үшін қайтадан күнтізбелік жоспарлауға ораламыз. Бейне сабаққа сілтеме сәтті жасалды және күнтізбелік жоспарлаудың ішіне үй тапсырма ретінде мәтінге қосылды. Қажет болған жағдайда бұл сілтемені жоюға болады. Оны жасау үшін үй тапсырманың жанында тұрған қарандаштың суретіне басуымыз қажет. Әрі қарай үй тапсырмасын өңдеу беті ашылады. Үй тапсырмасының сипаттамасын өңдейміз, яғни дайын сілтемені алып тастаймыз және орнына қажетті үй тапсырмасының мәтін енгізіп сақтау батырмасына басамыз. Үй тапсырмасы сәтті өзгертілді және де сілтеме сәтті жойылды.